Ақтау қаласындағы нөмірі 51-де 809-шы әскери бөлімшесінің қызметкері өз-өзіне қол салып қайтыс болды. Азамат өзінің пәтерінде турникке асылып қалған. Марқұмды 21-ші шамаудандағы пәтерінен бірінші болып басқа сержант тапқан екен. Әскери қызметші бір жылдан бері бала күтіміне байланысты декреттік демалыста болған. Қазір мәйет қалалық моргте. Оқиғаның толыққанды мән-жайы әлі де анықталып жатыр. Ал аталған деректі елдің қорғаныс министрлігі де растады. Алдын ала ақпарат бойынша әскери қызметшінің өзіне өзі қол жұмсауына отбасылық тұрмыстық жанжал негіз болған. Оқиғаның себептері анықталуда. Қазіргі таңда қылмыстық іс қозғалды. Әуе қорғанысы күштерінің қолбасшылығы әскери қызметшінің туыстары мен жақындарына қайғыра көңіл айтады.